Бейне ауданында алтын белгі егерлері марапатталды. 11 жыл бойы үздік оқып, жоғары нәтижемен орта мектепті аяқтаған түлектерді аудан әкімі құттықтады. Ол өз сөзінде білімді ұлттың қалыптасуы мектеп табалдырығынан басталатыны анық екенін атап өтті. Салтанатты шарада 17 түлекке төсбелгі мен арнайы алғыс хат табысталды. Жиын аудан өндірпаздарының ән шашуымен қорытындыланды. Жалпы ауданда биылғы оқу жылын 891 оқушы аяқтаған. Олардың 828-і күндізгі, 63-і кешкі мектепті тәмамдады. Білім ошағынан қанат қаққандардың 34-і үздік аттестат иеленген. Ал ұлттық бірыңғай тестілеуге 541 бала қатысқан. Соның ішінде ең жоғарғы ұпай 127. Құрметті түлектер, сіздердің талаптарыңыз, ниеттеріңіз оқуға деген. Екіншіміз қалған кезде мынау ата-ана мен ұстаздың осы үштіктің бірге жұмыс жасауының арқасында мынау бүгінгі алтын белгіге 17 оқушымыз алтын белгіге жетіп отыр. Осының өзі үлкен жетістік. Бүгін аудан әкімінің қабылдауында болып, алтын белгі иегері атандым. Бұл отбасымыз үшін үлкен қуаныш. Себебі менен үлкен екі апам да алтын белгі иегері атанды. Солардың жолын қуып, мен де иегері атанып отырмын. Дәл осы жетістікке жетуіме себепкер болған ата-анама, ұстаздарыма, мектебіме алғысым шексіз.